Енді осы тақырыпты студия қонағымен жалғастырайық. Уәде еткеніміздей, бүгін студиямызда Астана ЛРТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоғаммен байланыс департаментінің директоры Науат Қанатқызы. Қайырлы таң, Науат. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Батыл қадам, өйткені сіз осы ЛРТ-ға қатысты қазір халық тарапынан әлеуметтік желіде де неше түрлі әңгіме жүріп жатыр, сұрақ көп. Осының барлығын бір эфирде қамтып жауап алып үлгереміз деген ойдамыз. Бейнесюжетті көріп шықтыңыз. Иә, халық білет, енді Астана ЛРТ басшысы жыл соңына дейін тариф өзгермейді деді. Бірақ келесі жылы не болады? Тариф қандай болады? Қанша болады? Тарифтің құны өзгермейді. Ендігі жылда біз, былай қазір бізде электрондық жүйе қазір жұмыс істейді, өзіңіз білесіз, автобустарда валидатор бар. Қазір қаншама жолаушы жүреді, қалай субсидия төленеді, осының бәрін есептей отырып, ендігі жылда 90 теңге деп қалады деп үміттенеміз. Бірақ бізге тасымалдаушыларға субсидия төлеу керек, толық төлеу керек. Мысалы, бізде есепкіш және бекітілген тариф бар. Бекітілген тариф ол біздің жолаушыларымызға 90 теңге тұрады, әрбір жол жүруі. Ал 198 теңге ол есепкіш тариф, оның ішінде бәрі бар. Ол біздің жүргізушілердің жолақысы. Техникалық шығын деген сияқты. Иә, осының бәрі 198 теңгеге шығады. Сонда акимат тарапынан субсидия төлену керек, жаңағы 108 теңге. Ол әлі төленген жоқ? Төленіп жатыр, бірақ толық түрде төленбеген. Жыл соңына дейін төлеу туралы келісім шартта айтылған ба? Құжат жүзінде? Төленген 15 миллиардтың ішінде 4,5-5 миллиард теңге төленген болады. Бірақ осының бәрі біз білеміз, түсінеміз, бюджет ол не резиновый дейді ғой, енді бюджетте білім басқармасы, тағы денсаулық сақтау, оның бәрін түсініп отырмыз. Бірақ ендігі жылы акиматқа осында ұсыныс бар, үміттенеміз, бізге толықтай, тасымалдаушыларға толықтай субсидия төленеді деп. Өткен Алматы қаласына мысалы 35 миллиард төленген болатын субсидия. Былай қарасаңыз, әлемде әсіресе дамыған елдерде бүкіл қоғамдық көлік субсидия төленеді. Ал Астана қаласында қазіргі таңда 15 миллиардтың ішінде 5 миллиард қана төленіп отыр. Мен халықпын. Бір нәрсе түсінбей отырмын. Бәрі анық болу үшін мен енді бұл сұрақты қойғым келіп отыр. Демек, осы әкімшілікпен келіссөздеріңіздің деңгейі қандай болғаны? Осылай баспасөзге шығып кетіп, төлесе екен, төлемесе екен, төлейді деген үміттеміз деген. Яғни сіздердің заңгерлеріңіздің тарапынан әкімшілікпен келіссөз жүргізіп жатқан кезде түсініспеушілік болып тұр ғой, иә? Жоқ, неге? Келісім шартта нақты құжатта субсидияның толық сомасы осы уақытқа дейін төленеді деген регламент жоқ па? Әлде бұл қалай? Бұл регламент бар. Келісімшарт бұзылып жатыр ма? Не болып жатыр? Жоқ, бюджетте өзіңіз білесіз, жоба бар, иә? Оны жарты жылда біз ол жобаны ұсынамыз, ол бекітілетін болған. Жарты жылдағы өзі корректировка деген сонда түзетулер деген ұғым бар. Ол түзетулер ұғым болған кезінде сол жерде түзеткен болатын. Неге субсидия төлемей қойды деген сұрақ қой? Ақша жоқ па? Жоқ, енді өзіңіз түсінесіз ғой, бюджет, иә, ол бюджет ол бір біздің қалада. Мысалы, көп балалы аналар, тағы да денсаулық сақтау несі, бәрі қазір шығын көбейіп бара жатқан кезінде кейбір секвестиция бюджет деген білесіз ғой, иә? Ол не екен. Сондай жағы түзету болған кезінде бюджеттің, сондай кезінде 10 миллиард түсіп қалған. Жақсы. Енді халыққа жақын тақырыпқа қарай көшейік. Жаңа бейнесюжетте өзіңізде көрдіңіз, жолақысын төлемегендер және төлемегендердің айыппұлының сомасы өзіңіз айтыңыз қанша болды? Бірінші қаңтардан бірінші маусымға дейін 19 мың билетсіз жүрген жолаушылар құрықталған болатын, олар 82 миллион айыппұл салынған болатын. Бірақ ол төленбеген? Жоқ, неге төленген? 42 миллионы төленді? 82 миллион. 82 миллион айыппұл салынды, 82 миллион төленді ма? Иә. Айыппұл? Ол жүргізуші көлік бақылау департаментінің қызметкерлері жергілікті полиция қызметкерімен бірге жолаушыны алып, сонда административный протоколды істетіп, толтырып, сол жерде олар мәжбүр болады. Неге? Өткені, өзіңіз білесіз, қазір банктік карта осының бәрін блокировкаға түсіп, оның бәрі, өзіңіз білесіз, қазір қадағаланады. Онында дұрыс болған екен. Өткені, мен естуімше айыппұл төлемей қыдырып жүргендер көп. Жоқ. Олар жолақысын төлемей жүрген, қыдырған қояндар көп. Иә, жақсы, қоян деп өзіңіз атап отырсыз. Осыларды қадағалау мәселесі қалай жүзеге асады?
Бізде көліктік бақылау департамент қызметкерлері күніне линияны 150 адам шығады. Ол парктің контрольный линияны службы дейді олар. Оларда бақылаушылар деп есептеледі. 150 адам шығады күніне. Енді өзіңіз түсінесіз, 900 автобус күніне шығады линияға. 150 адам, ол 900 автобус бәрін қамти алмайды. Оны түсінем. Оны жалпы мен түсінбесем де, күн сайын остановка дейді ғой, аялдамада тұрған кезде келіп кетіп жатқан автобустардың ішінде отын сияқты теліп тұрған адамға қарап та түсінем. Жалпы осы туралы алдынан кірет, артынан шығу керек па? Сонда ереже емес па? Бірақ мен білмеймін, олай ол ереже сақталмайтын сияқты өткен. Екі жақтан да кіргізіп жатады, артынан итеріп жіберіп жатқан видеоларды көрдік, өзіңіз де білесіз. Ол кезде әрине қашып кетушілер, түсіп қалушылар, бір аялдама ертерек түсіп қалушылар көп болады. Менің ойымша осыны бір жүйелеу қажет сияқты. Иә, дұрыс айтасыз. Фейспей бұған көмектесе ме? Иә, фейспей ол біздің. Білесіз ба, кешіріңізші, мен не елестеттім? Фейспей деген кезде өзі 20 орындық автобус дейікші, оның ішінде 50 адам тұр дейік. Фейспейдің бір екі түйір жаңағы несі мониторы тұр дейік. Адамдар оған бетін тосып жатқан кезде екінші адам үйтер жүрді, үшінші адам үйтер жүрді. Әзіл қой бірақ, дегенмен айтыңызды түсіндіріңізші. Фейспей енді бүкіл 100% жолаушы фейспейға көшетте бөлемейміз. Әрине. Фейспейдің ол өте жақсы тәсіл, өткені ол біздің көліктік картаның ретрансляторы дейді, өткені ол бесплатный пересадка бар ішінде. Өзінің банковский карточкаңызға балаңыздың да көліктік картаңызды оған қоса аласыз. Ол өте жақсы, өткені қазір СМС-пен мысалы, ол да өте ыңғайлы тәсіл, бірақ ол жерде бесплатный пересадка жоқ мысалы. Ал фейспейді болады. Автобустан автобусқа транзит қой айтып отырғаныз, е? Фейспей деген. Ол алып тастайды дейді ғой, айтпақшы соны. Жоқ, оны алып тастамайды. Ол тасымалдаушылардың шешімі, бірақ олар шешім қабылдаған кезінде, олар біздің компаниямызбен және акиматпен оның бәрін бекіту керек, ақылдасу керек. Осының бәрі ол өте сондай бір күрделі сұрақ. Оны жайдан жай оны ешкім шеше алмайды. Автопарктерге өте тиімсіз сұрақ. Өте тиімсіз. 300 миллиондай олар ақша жоғалтып отыр. Жақсы. Енді мен тағы да сол мәселеге келем. Біз енді әрине қандай жағдайда да жалпы халыққа жауапкершілікті артып жібергенді жақсы көреміз. Мысалы, аялдамадағы, автобустардағы адамның тым көптігі, сол жердегі мәдениетсіздік, сол жердегі ұрыс-керістің тым жиі болуы, сол жерде ұрығарылардың шоғырланып алуы бәрі халық арасындағы мәдениетсіздік деп айтып қоя саламыз. Бірақ шын мәнінде бұның құқық қорғау органдары, тәртіп сақшылары қадағалап тұрса, мысалы, бір видеоны көрейікші, бір шетелдегі Америка Құрама Штаттарындағы міне қоғамдық көліктердің бірін көрсетейін қазір. Сенің ақпарат порталынан алынған видео мені көріп отырсыз. Міне кәдімгі қоғамдық көлік Құрама Штаттарының бір штатынан. Адамдар бірінен кіріп, есіктің ереже бойынша екісінен шығып жатыр. Ол сонда полиция қызметкерлері ме? Әр аялдамада міне полиция қызметкерлері жүр. Иттер жүр, енді түсінесіз, үлкен мемлекет жаңағы. Есірткі бар басқаны тексеру үшін. Әйгерім, сіз өте орынды сұрақ қойып тұрсыз бізге. Мүмкін осы жүйе, ішкі істер министрлігімен коллаборация, көмектесетін шығар. Мүмкін тексеріс болған кезде жүйе пайда бола бастайды ғой, тәртіп. Иә, көлік бақылау департаменті жергілікті полициямен бірге жұмыс істеген кезінде социальный сетиміз ғой, әлеуметтік желілерде көптеген өте негативный бір нелер посттар шыққан болатын. Сіздер неге анау қоғамдық көлікті қадағалайсыңдар, бақылайсыңдар? Қаншаманда қалыпты? Иә, ұрлықшылар жүр, педофилдер жүр, соларды неге ұстамайсыздар? Сіздер неге бізге қандай шаруаларымыз бар деп? Соның ішінде педофил де жүру мүмкін ғой. Осындай енді көп деген негатив шыққан болатын. Сондықтан олар маусым айында бізбен жұмыс істеуге бас тартқан болатын. Халықтың пікіріне. Иә, өткені көп видеода шыққан болатын, өткені особенно кімдер, аналар мысалы, әйел адамдар, сіздер неге маған айыппұл саласыздар, мен картаға ақша салуды ұмытып кеткенмін, немесе үлгерген жоқпын деген. Осындай қатерлі сондай посттар шыққаннан кейін бізде июньнен бастап. Құдай, бізде заң бар, ереже бар деген сияқты. Енді қазір біз көп осы мәселені көтергенбіз. Енді 10-17 айтып кеттіңіз ОПМ автобус жөнінде. Сол кезінде 380 жолаушы, билетсіз жүрген жолаушыны 1 миллион 990 теңгеге айыппұл салынған болатын.
Бізге ол өте үлкен көмек полиция жағынан. Бізге тағы осылай көмектесіп жүрсе, өте жақсы болатын еді. Көмек дейсі. Өткені енді өзіңіз түсінесі ғой, ол әкімшілік құқық бұзушылық. Егер де сіз өзіңіздің жолақыңызды төлемесеңіз, ол 622 бап, ол екі айлық есептік көрсеткіш болады. Ол да құқық бұзушылық, ол да заң. Заң жүзіне бәрі дұрыс, халықпен диалог бар, елдің жаңағы қарсы реакциясына сәйкес кейбір өзгертулер енгізілген, реформалардың бәрі халықтың жағдайына қарай, бәрі жақсы. Жаңағы, егер әкімшілік бәрін төлесе, бәрі жақсы болады. Бірақ автобустар жетпей ма? Осы автобустардағы көрініс аялдамада тұрған, мен шетелдік досымның жанында тұрған кезде, аялдамаға мыңы жерейін деп автобусқа тұрған кезімде, ұялдым үшін әйтсем, біреу толып кетті, екіншісі толып кетті, үшінші толып кетті, 40 минут өтті. Бір автобусты күтіп тұрмыз, 10 деген. 40 минутта үшеуі кетті, үшеуіне де мінгізе алмадым. Сосын таксимен салып жердім. Не болып жатыр? Біріншіден бізде жүргізуші жетіспейді. Мен сізге қонақтарға келіп кеткенде айтып кеткенмін, 700 адам жетіспейді жүргізуші. Ол өте үлкен мәселе. Біріншіден, екіншіден автобус жетіспейді. Енді осы жылда біз 100 автобус келеді, электрлік автобус келеді. Одан кейін осының бәрі мәселе шешіліп, бізге жүргізуші керек. Ең біріншіден. Қадыр жетпей ме, әлде жүргізушіні алатын жалақы жетпей ме? Жоқ, жалақы жетеді. Олардың жалақылары жақсы 250 мыңнан 400 мыңға дейін. Қаншама жүргізуші жүр ғой Яндекс-та. 250, жоқ, бізде категория Д деген болады. Мен түсінем, менің ойымша кез келген адам. 250 мыңнан 400 мыңға дейін олардың жалақысы бар. Өте жақсы зарплаталары. Ол басқа мәселе. Бізде сараланған тариф енгізгеннен кейін көп жүргізушілерге ол тыйымсыз болып кетті. Себебі олар арендаға алатын болатын, сараланған тариф енгеннен дейін 40 мың төлейтін сал автобусқа, ақшасын, басқа ақшаның бәрін автопарққа жеткізбей, өзінің қалтасында салып қоятын. Білмеймін енді, бәрін түсіндіруге болады, бәрін түсінуге болады, бірақ қаланың ішінде елордамыз, астанамызда осындай көріністің болып жатқанын түсіндіру мүмкін емес деп ойлаймын. Бар болғаны халықтың атынан, жалпы журналистердің атынан менің білгім келгені осы болатын. Менің ойымша енді осындай анау жоқ, мынау жоқ деген мәселелердің барлығы шешіледі, субсидиялардың барлығы төленеді, қоғамдық көліктерді еркін қыдыра алатын боламыз деп ойлаймын. Сонда жақсы, 738 жаңа автобус келді мысалы. Керемет болар еді. Жоқ, ол өте жақсы жаңалықтар да бар, бәрі жаман деп айта алмаймыз енді. Жоқ, мен жаман деп отырған жоқпын. Біз бұл жерде объективтілік байқасаңыз, ешкім жақсы, ешкім жаман емес. Бұл жерде тек мәселені шешуге ұмтылыстың бір тәсілі ғана. Біз тікелей эфир арқылы басқарушы органдардың назарын аударғымыз келеді. Сол үшін өзіңізді шақырып алып, түсініктеме сұрауды жөн көрдік. Сізге рахмет айтамыз. Біз хабарымызды ары қарай жарнамамен жалғастырамыз, содан кейін тікелей эфирде қайта қауышамыз.